Кешір құрметті көрермен, эфирде бүгінгі қала бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Еңбек және әлеуметтік қорғау комитетінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Мажитов Нұрлан Манарбекұлы. Нұрлан Манарбекұлы, сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Я, құрметті көрермендер, айта өтейік, біз тікелей эфирдеміз. Егер де бүгінгі біздің қонағымызға сұрақтарыңыз болса, мархабат хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 222-330 және де WhatsApp желісіне де сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Эфир барысында қонағымызға міндетті түрде қоятын боламыз. Ендеше, Нұрлан Манарбекұлы, бүгін біздің студиямызға қош келдіңіз дейміз. Алғашқы сұрағым осы әлеуметтік кодекс жобасы аясында 1 қыркүйектен бастап отбасының цифрлық картасы іске қосылды. Жалпы осы картаның жұмыстеу алгоритмі қандай және де жобаның іске асыру кезеңдеріне тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Қазіргі таңда біз республикалық бюджеттен зейнетақы жәрдемақыларды азаматтарға тағайындаумен айналысамыз. Немесе тағайындаудан бас тарттым. Біз өз жұмысымыздың барысында 10 шақты заңдармен, оны қоса сол заңдардың ережелерімен пайдаланамыз. Күнделікті жұмысымызда, соны басшылық қалып отырамыз. Енді бұйыртса амандық болса осы жылдың аяғына қарай, енді сол заңдардың бәрі біріктіріліп, әлеуметтік кодекс, социальный кодекс күшіне енеді деп отырмыз. Жаңа оның проектілері қазір шығып жатыр, талқылаудың үстінде. Енді бұл кодекс деген сөз сол біздің жұмысымызды жеңілдетеді деп ойлаймын. Себебі біз бәленбай заңын басшылық қалып отырып, енді соның бәрі бір кодекстің аясында енетін болады. Енді осы жылдың маусым, шілде, тамыз айларында біз жаңа бір бағдарламамен жұмыс жасап жатырмыз. Яғни сол бағдарламаға мәліметтер енгізіп жатырмыз. Бұл әрбір отбасының цифрлық картасы. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз әрбір отбасы қазіргі таңда қажетті қандай әлеуметтік жәрдемақылар алу керек болар. Көп балалы отбасы ма, әлде жаңа бала тууына байланысты, бала күтіміне байланысты, одан кейін жаңа наградты алғанда адам аналар бар, зейнеткерлік жасына жетіп зейнетақысын алмай отқан адамдар бар. Например, сол жерде сол көрінеді, и сол адамдарға бұл жаңа бағдарлама хабарлаушы ретінде ғой, жаңағы мемлекеттік органдардың базасынан ол кісіге не барады, хабарлама. Сізге осында жәрдемақы тиесілі, сіз оған келісім бересіз ба деген. Ол кісі «я» деп жауап берген кезде, уже халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып керек емес. Автомат түрде оның өтініші тіркеледі. Барлық мемлекеттік органдардан керек құжаттары, яғни жеке куәлігі, адрестік анықтамасы, балдарының туу туралы куәліктері, қандай бір қажетті құжаттары мемлекеттік органдарының базасынан алынады. Яғни ол кісіге халыққа қызметті орталығына барып арыз беріп келеміз. Біз сол жүйеден алынған ақпараттың арқасында және ол кісінің келісімі бар ма? Соның арқасында біз өтінішсіз жаңағы адамға жәрдемақысын тағайындаймыз. Түсінікті. Ал енді осы мемлекет басшысының соңғы жолдауында әлеуметтік салаға қатысты бірнеше өзгерістер ұсынылды. Соның бірі осы зейнетақы жүйесінің тиімділігін арттыру бойынша қабылданған жаңа жобаларға тоқталып өтсек. Енді осы жолдауға байланысты өздеріңіз білесіздер, 2018 жылдан бастап әйел адамдардың жасы жылма-жыл 6 айға арттырыла отырып, 28 жылға дейін 60 жасқа жету керек. Заң бойынша, Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамтамасыз ету туралы заңы 11-ші бабында солай деп көрсетілген. Енді мына жолдауға сәйкес президенттің бұл баптың әрекетін тоқтата тұру көзделіп отыр. Яғни 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап әйел адамдар 61 жастан пенсияға шығатын болады. Және ол 5 жыл қатарында өзгеріссіз тұру керек. Яғни 2028 жылға дейін әйел азаматтар 61 жастан зейнеткерлікке шығады деген сөз. Сонымен қатар осы зейнетақы төлемдері де артты, иә? Зейнетақы төлемдеріне қатысты айтатын болсақ, жалпы қазір зейнетақы тағайындау кезінде ең бірінші бір керекті бір шартты нәрсе ол 98 жылға дейінгі азаматтардың, азаматшалардың еңбек стажы болу керек.
Ал 98 жылға дейінгі еңбек стаж дегеніміз қазіргі тағайындалып атыр. Міне 59 жылғы азаматтар шығып атыр, және 62 жылдың бірінші жарты жылында туған азаматшалар зейнеткерлікке шығады. Заңға сәйкес еңбек стаж ер адамдарда кем дегенде 25 жыл керек. Әйел адамдарда 20 жыл керек. Қазіргі зейнеткерлікке шығып атқан азаматтар мен азаматшалардың ондай стажы жоқ. Енді былай айтқанда жасына байланысты зейнетақы өзінің актуалдығын жоғалтады. Болашақта ол болмайды. Мысалы 80-ші жылғы туған азаматтарда, 82-ші жылғы туған азаматтарда уже еңбек стажы деген түсінік болмайды. Олардың барлығы зейнетақы жинақтаушы қорына жиналған қаражаттың есебінен өздерін болашақта зейнетақымен қамтамасыз етеді. Түсінесіз бе? Бұл жерде енді мемлекет өзінен зейнетақымен қамтамасыз етуден міндетін алып тастамайды. Осы жерде бізде қазір базалық зейнетақы тағайындап жатырмыз. Ол еңбек стажы болмаса да, болса да тағайындалады. Егер де еңбек стажы жоқ, немесе еңбек стажы 10 жылдан кейін болса, біз күнкөріс көзінің төменгі мөлшерінің 54% қазір төлеп отырмыз. Ал енді еңбек стажы 33 жылдан толық или одан жоғары болса, оларға 100% жаңағы күнкөріс көзінің. Болашақта осы базалық зейнетақыны өсіру көзделіп отыр. Яғни еңбек стажы болса да болмаса да, жаңа 10 жылға дейін кем болса, онда 70%-ға жеткізіледі күнкөріс көзінің. Ал жаңағы 100%-дық көрсеткішті 120%-ға жеткізуге көзделіп отыр. Ол мемлекеттің енді өзінің жауапкершілігі зейнеткерлікпен қамтамасыз етуде. Ал енді қазіргі жастарға айтатын болсақ, қазіргі жастарға жұмыс істеген кезде еңбек шартымен жұмыс істеу керек. Себебі болашақта әркім өзінің зейнетақысын өзі қамтамасыз етеді. Яғни 10%-дық жарнамызды біздің айлығымыздан ұстап отыр ғой. Болашақта біз өзімізді өзіміз қамтамасыз етуіміз керек зейнетақымен. Түсінікті. Сондай осы бала күтімі бойынша мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлемдердің ұзартылу мәселесіне кеңінен тоқталсақ. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда босануына байланысты, жүктілігіне байланысты, бала тууына байланысты, бала күтіміне байланысты жәрдемақылар төленіп отыр. Бұл енді екі айтсақ дерек көзден деп айтуға болады. Біреуі республикалық бюджеттен жұмыс істемейтін ата-аналарға мемлекеттік кепілдендірілген жәрдемақы төленеді. Ол республикалық бюджеттен. Сонымен қатар жұмыс істейтін аналарға, әкелеріне бала күтіміне байланысты жәрдемақылар ол мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Яғни біз үшін жұмыс беруші жыл сайын әлеуметтік сақтандыру жарнасын төлеп отыр. Соның есебінен бізге солай төленеді. Енді ол жәрдемақылар мемлекеттің тарапынан болсын, әлеуметтік сақтандыру қорының тарапынан болсын бір жасқа дейін ғана төленіп келеді. Амандық болса осы қаңтар айының бірінші қаңтар 2023 жылдан бастап сол бала күтімінің жәрдемақысы бір жарым жасқа дейін созылатын болады. Яғни ананың балаға деген уақытын бөлуі, оның жаңа сол бала күтімінде отырған кезде жәрдемақы алып, ол да көмек қой енді. Сондай жағдайды жасау үшін анаға деген сол бір бөліп жатқан жәрдемақы. Енді жалпы осы сіздердің департаменттеріңіз ашық есік күндерін жиі өткізеді. Сонымен қатар түрлі мекеме мамандарымен ақпараттық түсіндірме жұмыстарында жиі өткізіп тұрасыздар. Жалпы сіздерге келген қала тұрғындары көбінесе қандай сұрақтармен келеді? Қандай мәселемен? Енді осы департаменттің басшылығының жұмыс істегеннен кейін біздердің әрқайсымыздың жеке графиктеріміз бар. Кестеміз, жұмыс кестеміз, яғни адамдарды қабылдау кестеміз бар. Бірақ енді біз әлеуметтік сала қызметкерлері болғаннан кейін біз ол адамды келген кезде күнделікті қабылдаймыз. Жаңа кесте бойынша келдің, келмедің деп айтпаймыз. Күнделікті қабылдаймыз, мамандарымыз бар, бөлім басшылары бар. Осы саланы басқарып отқан осы департаменттің басшысының орынбасары ретінде күнделікті қабылдаулар жүргіземіз. Онымен қатар енді жоспарға сәйкес жылдық жоспарымыз бар. Әрбір мемлекеттік қызметкердің өзінің жеке жоспары бар. Сол жоспарға сәйкес біздерде ақпараттық
түсіндіру жұмыстарымен айналысымыз керек, яғни ауылдық, елдік мекендерге барымыз. Одан қалды телеарналарға да, бұқаралық ақпарат құралдар, яғни газеттерге шығып, өзіміздің атқарып отырған жұмысымыз туралы ақпараттар беру, түсіндіру жұмыстарын жүргізу күнделікті атқарып отырмыз. Жаңа өзіңіз айтқанда ашық есік күндеріміз бар. Оны квартал сайын өткіземіз. Жалпы халықтың енді күнделікті келгендегі сұрағы ол көбіне зейнеткерлер ғой келетіні енді. Жаңа өзіміз айтып отырғандай еңбек стажы қазір төменсіп баратыр. Неге менің пенсиям былай болды, неге аз сияқты, неге былай деп. Өте сондай сұрақ негізінен зейнеткерлер келеді. Себебі еңбек стажы қазір азайып баратыр. Әйел адамдар қазір 20 жыл заң бойынша қажет етілетін болса, қазіргі уже 62 жылдың бірінші жарты жылдыңдағы әйелдердің қазіргі орташа несі еңбек стажы 17 жыл, 18 жыл, 20 жыл это уже редко. Ал жалпы енді жастар келсе, қандай мәселемен келеді? Жастар көбіне көппалалы ана отбасы ретінде тағайындалған жәрдемақылардың сұрап, көбіне ол жағынан келмейді, себебі ол заңмен бекітілген, ол тиесілі жәрдемақылар ғой. 4 баласы бар адамға ол жәрдемақы төленеді. Бала тууына күтіміне байланысты жәрдемақылар төленіп жатыр. Бұл жерде көп сұрақтар болмайды. Бірақ енді кейбірде болып қалады, жаңағыдай оқу орнының анықтамасын алу, онысы дұрыс емес мысалы. Сондай жағдайлар болмаса, негізінен көбіне келетін адамдар бізге зейнеткерлер. Енді дәл қазір бізге WhatsApp желісіне сұрақ келген екен. Оқиын. Сәлеметсіз бе, сұрағым бар дейді. Мүгедектік алу керек балама дейді дәрігерлер. Қайда бару керек, қанша ақша төленеді, өсті деп айтты дейді. Міне осындай сұрақ келген екен, алиментке қатысты. Мүгедектікті біз департамент өткізеді. Яғни белгілейді, или белгілеуден бас тартады. Ол үшін ол өзінің учаскелік поликлиникасынан жолдама алады. Яғни оларда өздерінің комиссиясы бар, ВКК дейді, жаңағы врачебная комиссиясы. Соның шешімі, соның председателінің ұсынған қағазды, жаңағы диагнозы бар қажетті құжаттарымен біздің Марис Пушеш 101-ші үйге келу керек. Сосын кейбір мүгедектіктің түрлері қазір заочно, яғни электронды құжат арқылы тағайындалып жатыр. Ал енді жәрдемақының көлеміне келетін болса, егер де бала 7 жасқа толмаған болса, ол 50 мыңдай теңге жәрдемақы тағайындалады. Сосын анасына или әкесіне жаңағы мүгедектік баланы күтуші ретінде тағы да 50 мың теңге жәрдемақы ата-анасына төленеді. Яғни баланың өзіне 50 мың теңге, яғни 1:4 күнкөріс көзінің көрсеткіші, и анасы мен әкесінің біреуіне 1:4 күнкөріс көрсеткішін көлемде. Енді дәл қазір бізге көрерменіміз осындай сұрақ жолдады, толыққанды жауап алды деген ойдамыз. Тағы да айта өтейік, біз тікелей эфирдеміз. Хабарласып өзіңіздің сұрағыңызды қоя аласыз. Байланыс нөміріміз 222-333 және де WhatsApp нөміріміз экранда көрсетілген. Және де осы келер жылдан бастап жұмысынан айырылуына байланысты төлемдер қалай тағайындалады, осыған да тоқталып өтсек. Біз жаңа айттық, отбасының цифрлық, сандық картасы дедік қой. Сондағы бір көрсетілген қазіргі біздің істеп жатқан шаруамыз ендігі сол жұмыс жағдайын, жұмысынан айыру жағдайына байланысты жәрдемақы. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Яғни сол ақпарат жаңағы базада бар. Значит, егер де азамат жұмыстан шығып, елінде жұмыстан қысқартылған болса, жұмыстан қандай да бір жағдаймен шығып кеткен болса, ол кісіге не барады? Хабарлама. Сіз жұмысыңыздан шығуыңызға байланысты, сізге осындай да осындай жәрдемақы тиесілі, сіз келісім бересіз бе? Иә деген жағдайда бүкіл мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйесінен ол кісіге керекті деректердің бәрі жинақталып алынады да автоматты түрде тағайындалады. Бұл жаңағы сандық отбасының картасы осы жылдың 42-нен бастап іске асып жатыр жүзеге.
Осы 23 жылы бұрын аясы кеңейді, әлеуметтік салада көп деген жәрдемақылар осы жүйемен баратын болады, хабарлама азаматтарға. Ал 24 жылдан бастап бұл жүйеге білім саласы мен медицина саласы кіргізіледі. Яғни отбасында балдардың мектепке баруы, мектепке кезекке тұруы, садикке кезекке тұруы, енді там жүйеде көрініп тұр ғой, өмірге бала келді, значит, ол балаға қайда бару керек, садикке бару керек, одан кейін мектепке бару керек, ол қандай да бір поликлиникаға тіркелу керек, ол ай сайын, жыл сайын жаңағы кезекте емделу, жаңағы егілу нелер бар ғой, процедуралар. Соның бәрі сол салаларда қолданылатын болады. Өте жақсы бағдарлама, болашақта осылай іске асып жатса, өте тиімді болады деп ойлаймын халыққа. Түсінікті. Енді Нұрлан Манарбекұлы, сізге тағы да бір сұрақ келді. Менде де мүгедектікке байланысты сұрақ дейді. Неге 18 жасқа дейін жәрдем беріледі, 18 жастан кейін балаға қараймыз ғой, жұмыс істей алмайды, дәрісі бар, массаж, дәрігер бар дейді. Жәрдемақы мерзімін қалай ұзартуға болады дейді. Енді бізде мүгедек бала 18-ге толғанға дейін ата-анасына жәрдемақы төленеді. Жаңа мүгедек баланың күтуіне, қамқорлығына байланысты. Мүгедектігіне байланысты бір жәрдемақы, және ата-анасына біреуіне бала күтіміне байланысты жаңа мүгедек баланы. Ал енді заңға сәйкес, егер де мүгедек бала 18-ге толса, одан кейін оның группасына қараймыз. Егер де бірінші топ мүгедегі болса, онда жәрдемақы төлену жалғаса береді. Ал үшінші, екінші топтарға әзірге заңға сәйкес ондай жәрдемақы қарастырылмаған. Именно күтушісіне. Ал мүгедектігіне байланысты ала береді ғой. Просто ана күтушісіне 18 жастан кейін екінші топ немесе үшінші топ берілсе онда. Енді осы мүгедектікке байланысты тағы да осы секілді бірнеше сұрақ келіп жатыр. Жалпы енді толық ақпарат алу үшін тағы да бір мәрте айта өтекші. Қайда келуге болады? Қайда толық ақпарат алуға болады? Жалпы ол өзінің учаскелік больницасы, поликлиникасы бар, да, адамдардың. Сонда құжаттарын дайындайды. Оны дайындайды сол учаскелік өздерінің дәрігерлері. Оларда комиссия бар өздерінде. Врачебный комиссия дейміз, дәрігерлік комиссия. Соның председателі сонда шешім қабылдап, мына адамға мүгедек тиесілі деп, бүкіл құжаттарын дайындап, біздің департаментке жолдайды. Қазіргі таңда да енді көп деген жағдайларда қолма-қол өздері алып келеді адамдар қағаздарын, құжаттарын бәрі. Ақтөбе қаласы Марисов көшесі 101-ші үйдеміз біз. Ғимаратта 101-ші. Сол жерге алып келеді, содан біздің медициналық әлеуметтік сараптаманың комиссиясына келіп, құжаттарын өткізіп, яғни сол қолындағы құжаттарының бәрі заңға сәйкес мүгедектікке танылатын болса, өзім сол біздерден шешім шығады. Тағы да бір сұрақ, осы жұмыскерлердің құқықтары қаншалықты біздің қаламызда қорғалады, өйткені әлеуметтік желілерде түрлі жаңалықтарды естіп жатырмыз дейді. Енді бұл сұрақ біздің құзыретімізге кірмейді. Иә. Дегенмен енді қазір Марисов 95 ғимаратында еңбек инспекциясы сол жерде орналасқан. Сол инспекцияға хабарласуға болады. Олардың мамандары біздің өзекті сұрақтарымызға жауаптарын береді деп ойлаймын. Және ол инспекция, еңбек инспекциясы еңбек саласындағы заңдылықтарды қадағалайды. Онымен айналысады. Яғни қандай да бір еңбек шарттарында бір келісімдер орындалмай жатса, еңбек ақысы дұрыс төленбей жатса, сондай жағдайларды шешетін инспекция сол Марисов көшесі 95-ші ғимаратта орналасқан. Енді біздің көрермендеріміз дәл қазір WhatsApp желісіне өздерінің сұрақтарын жолдап жатырған көрермендер сізден толыққанды ақпарат алды деген ойдамыз. Басқа да сұрақтарыңыз болса, Нұрлан Манарбекұлы мекен жайды атап өтті. Сол мекен жай бойынша департаментке барып, толыққанды ақпарат көмек ала аласыз. Жалпы енді өзіңіз айтып өттіңіз, жылдық жоспар бар деп, жылдық жоспар бойынша алда тағы қандай жұмыстар атқару жоспарда бар, алдағы жоспарларыңызбен де бөлісе өтсеңіз. Алдағы жоспарымыз сол жаңа айтылған отбасының цифрлық картасын әр уақытта жүргізіп отыру, яғни одағы мәліметтерді толықтырып отырамыз.
Одан кейін болашақты енді өздерің біліп отырсыз, кеше жолдауда да біраз тапсырмалар берілді әлеуметтік салаға. Сол президентіміздің тапсырмасын орындап айтқан межеге жеткізу, яғни халықтың зейнетақы мен жәрдемақыларын уақытылы алу, оларды сонымен қамтамасыз ету, әрбір мемлекеттік қызметтің өзінің берілген бір күні болады қызмет көрсету. Ол жаңағы зейнеткерлер документтерін, құжаттарын тапсырғаннан кейін ол біз бір ай, екі ай жүре алмаймыз. Зейнетақыны 10 күннің ішінде біз тағайындап болуымыз керек. Мысалы, базалық зейнетақыны 8 күннің ішінде. Әрбір мемлекеттік қызметтің өзінің уақыты бар, да? Соны қатаң түрде сақтауымыз керек. Жаңа айтқан цифрлық картаны жүргізу, енді амандық болса жылымыз аяқталып келатыр, 22 жыл. 23 жылға алда қайта есептеу, яғни инфляция деңгейіне байланысты зейнетақылардың мөлшерін өсіруіміз керек. Бүкіл жерде жәрдемақылардың бәрі өсу керек. Қазіргі таңда облыс бойынша бізде 96 мың зейнеткер бар. Осыдан 5 жыл бұрын кетті 90 мыңдай еді. Қазір жылма-жыл зейнеткерлердің саны өсіп келатыр, артып келатыр. Қазір Ақтөбе облысында 96 мың зейнеткер бар. Республика бойынша 2 миллион 200 мың. 10 мыңдай марапатталған аналар бар. Алтын алқа, күміс алқа мен 20 мыңдай көпбалалы отбасылар бар. Әртүрлі мүгедектігіне байланысты, асыраушысынан айырылуына байланысты жәрдемақы алып жатқан отбасылар бар. Осы адамдардың бүкіл жаңағы жәрдемақылар мен зейнетақыларын өсіру алдағы біздің межеміз. Бірінші қаңтардан бастап жаңа мөлшерде, жаңа толық күйінде төлеу осы алдағы жұмысымыз. Түсінікті. Жалпы енді ашық есік күнін жиі өткізіп тұрамыз деп айттыңыз. Жалпы енді алдағы күндері өткізу жоспарда бар ма? Иә, біз әлеуметтік желімен қазір қолданамыз. Өзіміздің интернет қалай дейді? Инстаграм желіміз бар. Иә. Сол жерде хабарлама береміз, біз ашық есік күнін өткіземіз деп. Аудандарға енді мына жолдауға байланысты жоспар құрып жатырмыз. Ауылдық, аудандық жерлерге баруымыз керек. Себебі президенттің жолдамасында айтылған көптеген мәселелер бар. Соны қамтып, халыққа түсіндіру. Енді әлеуметтік желілерде, соның ішінде Инстаграмда, жаңа өзім айтып өттім, қарап шықтым, түрлі мекеме мамандарымен осы ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізесіздер. Енді қандай мекемелерге, сондай-ақ көбінесе қандай мәселелер талқыланады? Біз аудандарға шыққан кезде, осы соңғы кезде біз мына бухгалтерлермен кездескенді дұрыс көріп отырмыз. Себебі зейнетақы жарнасын уақытылы аудару адамдардың. Сосын заңға сәйкес, мысалы, бірінші, екінші топтағы мүгедектер мерзімсіз тағайындалған болса мүгедектігі, олардан 10% жарна аударылмайды. Заңға сәйкес дұрыс ұсталынбайды. А бірақ едің пенсияға шығатын кезде сол адамдардың айлығын біз 10% жарнасына сәйкес қараймыз. Оны ұстауға болады, тек қана мына мүгедек адам өзі өтініш беру керек бухгалтерияға. Менің 10% жарнамды ұстаңыз, себебі ертең мен зейнетақымды есептеген кезде айлығым керек. Вот соңғы кезде бір екі адам бар уже. Кемер ауданында болды, осы жақында қаладан шықты зейнеткерлікке ағаларымыз. Дұрыс, кәдімгі заңды жұмыс істеген, бірақ 10% жарнасы ұсталынбаған. Ұсталмауы дұрыс, бірақ енді ол кісілер заңға сәйкес аудару керек, ұстап тұруға өтініш беру дейді. Бұл жерде адамның білместігіне болып отыр, да? Сондықтан соңғы кездерде аудандарға шыққан кезде сол бухгалтерия, есеп мамандарымен кездескенді қалаймыз. Тағы да бір сұрақ осы жәрдемақыға байланысты. Біздің бір көрерменіміз жақында өрт болды дейді, үйде барлық құжаттарымыз жанып кетті. Сондықтан да апам қазіргі таңда мүгедектікке жәрдемақыға өтінім бере алмай отырмын. Не істеуге болады, жауап беріңізші деп жазып жіберді. Егер де алып отқан болса, бұл жерде ешқандай жоқ, енді өтінім берді. Енді өтінім берді болса, онда енді төл құжатын реттеу керек қой ең бірінші. Удостоверение личности. Тек сол жеткілікті. Иә, сонымен өзінің жаңағы поликлиникасына барады.
енді біздің көрерменімізге айтарымыз, міндетті түрде төл құжатыңызды реттесеңіз, жәрдемақы алуға өтінім беруге болады. Енді Нұрлан Манарбекұлы, бүгін уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, біздің көрермендеріміздің сұрақтарына толыққанды жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз, жұмысыңызға тек табыс тілейміз. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермендер, айта өтейік, бүгін бізде тікелей эфирде Еңбек және әлеуметтік қорғау комитетінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті басшысы орынбасары Мажитов Нұрлан Манарбекұлы қонақта болған еді. Ал біз сіздермен қоштасамыз, келесі эфирде осы студияда осы уақытта қайта жүздескенше.